Қазақстандықтар соңғы 2 жылда Конституциялық сотқа 8.000-нан астам өтініш берген. Олар толық қаралып, 2000-ға жуық өтініш бойынша кей заңның Конституцияға сәйкес келмейтін анықталған, яғни азаматтардың конституциялық құқығына нұсқан келген. Оларды түзету бойынша елуден астам нормативтік қаулы қабылданыпты. Бүгін Сенатта Мәвлен Ашымбаевтың төрағалығымен осы тақырыпқа арналған дөңгелек үстел өтті. Қазір сенаторлар мен судьялар бірлесіп Конституциялық сот шешімдерінің орындалуын құқықтық тұрғыдан реттеуді жетілдіретін заң жобасын әзірлеп жатыр. Сенат төрағасы отырысқа қатысушыларды мемлекет басшысының конституциялық бақылау рәсімінде қатысты тапсырмаларын заңнамалық тұрғыдан қамтамасыз ету жолында бірлесіп жұмыс істеуге шақырды. Президентіміз Қасым-Жомарт Кемел Тоқаев азаматтардың негізгі құқықтарын қорғауға үнемі баса мән беріп келеді. Конституциялық соттың құрылуы әділетті және құқықтық мемлекет қалыптастыру жолындағы аса маңызды қадам. Сондай-ақ ол адам мен азаматтардың құқықтары мен бостандықтарын қорғаудың және конституцияның үстемдігін қамтамасыз етудің пәрменді институционалдық тетігі.